Көпшілігіңіз дәл қазір мінсіз болу деген сауыттың ішінде өмір сүріп жатырсыз. Сіздер перфекционизмді өздеріңіздің мықты тұсым деп ойлайсыз ба? Шындығында бұл өмірдің әрбір бөлшегін жылтыратып жүргенде, нағыз өмірдің қасыңыздан зулап өтіп жатқанын байқамау. Егер дәлізде қисық тұрған тәпішке үшін ішіңіз ашып, тоңазытқыштағы тұздықтың өз орнында тұрмағаны үлкен жанжалға себеп болса, құттықтаймын. Сіз өз миыңыздың тұтқынысыз. Сіздегі бақылау бұл тазалық немесе тәртіп емес. Бұл хаос пен белгісіздіктен қорқудан туған қорғаныс механизмі. Бүгін біз осы құлыпты бұзамыз. Сәлем достар, бұл сана подкастың кезекті шығарылымы. Обсессивті-компульсивті синдром немесе обсессивті-компульсивті бұзылыс туралы сөйлесеміз. Обсессивті-компульсивті тұлға типі дегенне жоспарлар мен тізімдер қалай түрмеге айналды, және өзіңе қалай еркіндік беруге болатынын егжей-тегжейлі талдаймыз. Көбісі мұны жай ғана ұқыптылықпен шатастырады. Обсессивті-компульсивті синдром немесе обсессивті-компульсивті бұзылыс бұл тәртіпті жақсы көру емес, тәртіптің болмауынан зәресі ұшу. Обсессиялар мен компульсиялар. Обсессия бұл бастан шықпайтын мазасыз ойлар. Олар мидағы спам сияқты. Түкті өшірдім бе, біреуді ренжітіп алған жоқпын ба? Компульсия бұл сол ойларды басу үшін жасалатын ритуалдар. Есікті 5 рет тексеру, еденді қайта-қайта жуу, тізімдердің тізімін жасау. Логика қарапайым. Егер мен осыны мінсіз жасасам, мен қауіпсіздіктемін. Сіз саналы түрде егер тоңазытқыштағы құтыларды бой-бойымен қоймасам, мансабым құрдымға кетеді деп сенуіңіз мүмкін. Бұл күлкілі естілгенімен іштей өмір мен өлім мәселесіндей қабылданады. Мұндай жандар олар сезімдерден қорқады, өйткені сезімді басқару мүмкін емес. Сондықтан кез келген сезімді логикаға айналдырады. Олар ренішті сезінбейді, оның орнына бұл адамның мінез құлқы неге қисынсыз деген схема сызады. Олар өмірді сезінбейді, оны тек талдайды. Ауырлық деңгейлері. Невротик деңгей, сіз жай ғана тәртіп қойсыз. Ережелерді жақсы көресіз, қоғамға пайдаңыз тиеді. Шекаралық деңгей, стресс кезінде бақылау агрессияға айналады. Өзгенің бәрін өз қалыбыңызға салғыңыз келеді. Айналаңыздағылардың бәрі іс білмейтіндер, тек сіз ғана қалай жасау керектігін білесіз. Тыныштықтан қорыққандықтан өзіңізді жұмысқа көміп тастайсыз. Психотикалық деңгей, ауыр дезорганизация. Ритуалдар шаршатады, қолды қан шыққанша жуу немесе құлыпты сағаттап тексеру. Бұл жерде сіз тәртіптің қожайыны емес, оның құлысыз. Өзгенің жауапкершілігін арқалаудың басты себебі қорқыныш. Бірақ сіз өзгенің чемоданын тасып жүргенде өз жобаңызды бастауға қолыңыз тимейді. Сіз үшін өзгенің сезімі хаос. Сен мұңайсаң, мен жаманмын. Егер жарыңыз жұмыстан ашулы келсе, сіз оған өзіңізді кінәлі сезінесіз. Оны жұбату үшін жүгіріп, ақталып, сұрамаған кеңесіңізді бере бастайсыз. Бұл эмоционалды қызмет көрсетушіге айналу. Өзгенің сезіміне жауапты болу, бұл менмендіктің жоғары шегі. Сіз өзіңізді өзгенің ішкі әлемін басқара алатын құдіреттімін деп ойлайсыз. Шындығында, сіз оған жаныңыз ашып тұрған жоқ. Сіз тек оның мұңайғаны, сіздің мінсіз әлеміңіздің шырқын бұзбауын қалайсыз. Бұл сіздің дамуыңызды тежейді. Басқалар ренжіп қалмасын деп жүріп, өз мақсаттарыңызды кейінге ысырасыз. Ой шайнау, мыслительная жвачка, бұл бос айналып тұрған қозғалтқыш сияқты. Сіз іс жасамайсыз, тек іс жасауды шексіз жоспарлайсыз. Бұл бақылау балаларыңыздың ерік жігерін жастады. Сіз баланың жинаған төсегін қайта түзегенде, оған, сенің таңдауың қате деп сыбырлайсыз. Нәтижесінде тұлға емес, айтқаннан шықпайтын ыңғайлы жиһаз өсіріп шығарасыз.
Бұл тордан шығу үшін миды механикалық түрде қайта жаттықтыру керек. Іс-әрекет деңгейі бақыланатын хаос. Көлшікке шалып еткізу принципін қолданыңыз. Әдейі бір нәрсені мінсіз емес етіп жасаңыз. Ыдысты жумай қалдырыңыз. Екі түрлі шұлық киіңіз. Мазасыздықты сезініңіз, бірақ оны түзетпеңіз. 20 минуттан соң миыңыз әлемнің қирамағанын түсінеді. Бұл сіздің бостандығыңыз. Ой деңгейі мазасыздық радиосы. Мазасыз оймен таласпаңыз. О, тағы да мазасыздық радиосы қосылды. Қызық, бірақ мен басқа іспен айналысып жатырмын деңгейінде қалдырыңыз. 5-4-3-2-1 техникасын қолданып, ойдан денеге оралыңыз. Көріп тұрған 5 затты, естіп тұрған 4 дыбысты атаңыз. Қарым-қатынас деңгейі эмоционалдық егемендік. Бұл менікі емес деген сөзді жаттап алыңыз. Өзгелерге көңіл күйі болмауға рұқсат беріңіз. Өзгенің реакциясын түзетуге жүгірмеңіз. Шыны қабырға техникасын қолданыңыз. Өзгенің дауылын көріп тұрсыз, бірақ ол дауыл сіздің аумағыңызға өтпеуі керек. Сіздің жүйелігіңіз сізді мықты көшбасшы ете алады, егер оны ұсақ түйекке емес, үлкен мағыналы істерге бағыттасаңыз. Көшбасшы бұл ойын ортасында жоспарды өзгерте алатын адам, ал ережеге сүйеніп суға батқан адам емес. Демалысты да жұмыс сияқты жоспарлаңыз. Өзіңізді бақылай бастағанда иығыңызды босатып демалыңыз. Сіздің өсуіңіз жаңа жоспардан емес, өзіңізге тірі және қателік жасайтын адам болуға рұқсат беруден басталады. Есіңізде болсын, сіз бұл әлемде біреуді көңілдендіруші емессіз. Өзіңіздің мінсіздік сауытыңызды шешіңіз. Бүгін өзіңізге қандай қателік жасауға рұқсат бересіз? Осы туралы жазыңыз. Тыңдағандарыңызға және жазылғандарыңызға рахмет. Өз өміріңізді мұражай сияқты күзетпей, сол үйде еркін өмір сүре бастаңыз.